Армысыздар, Жетсу арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Марлен Айдарханұлы, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Қалам ұстаған қауымға құрмет. Бүгін жетсулық жүзге жоқ бағы өкілі марапатталды. Енді жұмыстың оңай жоқ. Ары қарайда шығармашылықпен өсе беруге тырысамыз. Талап тәртіп бәріне ортақ. Талдықорғанда санитарлық норманы сақтамаған қос мекемеге айыппұл салынды. Сен не посмотри на кухню, көрсін, қандай тамақ, какие условия они готовят. Мынау шаң бәрі. Здесь строй материалы. Облыста ОБТ өтіп жатыр. Тестілеуге 4000-ға жуық түлек қатысып, 50-і оқуға түсу мүмкіндігінен айырылды. Осы 3 күн өткен тестілеу қорытындылары бейне жазбалар арқылы қайтадан зерделенет. Қалам ұстаған қауымға құрмет. Бүгін жетсулық жүзге жуық бақ өкілдері марапатталды. Төтенше жағдай кезінде тынбай қызмет еткен тілші, таспагер, бейне инженерлерге облыстық ішкі саясат басқармасының алғыс хаты табысталды. Қауіпті кезеңде қаймықпай міндетін мінсіз атқарғандарды басқарма басшысы Рустам Алпысбаев құттықтап бағалы сыйлықтар берді. Әдетте ресми іс-шаралар түрлі жиындар өтетін бұл залда бүгін мерекенің лебеседі. Басты қонақтары Жетсу телеарнасының қызметкерлері. Қаламын қару еткен тілші, тарихты таспалаған таспагер, бейне инженер. Қайғайсы да қауіпті кезеңде қызметін қалтқысыз атқарды, әлі де атқарып келеді. Халықтың көзі құлағы хәм тілі бола білген осы топқа аймақ басшысының алғысын облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы жеткізді. Ақпарат саласында жұмыс жасап жатқан әріптестерімізді барлығы шын жүректен құттықтағымыз келіп отыр кәсіби мерекесімен. Осы аптаның ішінде біз карантинге қарамастан жаңа қысқа бүкіл сақтық шараларын сақтап 5-6 группаға топқа бөліп 100-ден аса әріптестерімізді құттықтамақшымыз. Қаламдарын қаруланып нақты ақпаратты уақытысында әріптестерімізге, халқымызға, елімізге жеткізген үшін алғыстарын білдіріп, осы бүгін жинап отырмыз. Мерей тасып марапат төрінен көрінгендер қатарында Жетсу арнасының таспагері Нұржан Мұқанов та бар. Салада жүргеніне 10 жылға жуықтады. Ал осы карантин кезінде оның жұмысы тіптен қыза түсті. Тілшілермен бірге тыңбай еңбек етті. Өңірдегі епит ахуалды халыққа жеткізу үшін камерасын арқалап оқиға орнынан сапалы видео таспалады. Қыста болады, қолың тонады, арбет жүгірің керексің. Жазда енді күнісікке қарамай, сол журналистердің кадрын, сюжет дейді, соны тырысып, жан-жақты көзқараспен қарап алып береміз. Жайық Құрманбаев, Ерлан Азанбай, Абылай Құттықбайларда марапатталды. Соңғы екеуі арнаға енді келсе де мықты маман екенін көрсетті. Тілші сөзден сүрінсе де кадрдан таймауы керек, өйткені қайдалап түсіруге келмейтін кездер болады. Мұны әр таспагер мен тілші жақсы біледі. Сонымен қатар жауапты кезеңде бейне инженерлерге де артылған жауапкершілік зор болғанын айта кетейік. Індетке қатысты соңғы мәліметтерді елге жеткізуде шапшаңдық танытып, сапалы сюжет ролик дайындай білді. Әр материалды өңдеп, сәтті кадрлармен үйлестірді. Сондай мамандардың бірі Серік Базылхан да алғыс хат алды. Телеарна болғаннан кейін біз жаңалықтар бөлімі болғандықтан бізге көбінесе жылдамдық талап етіледі. Шапшаңдық, жылдамдық, эфирге үлгеру деген сияқты бейне инженердің ең басты жұмысы осы. Ал жаңалықтар бөлімінің тілші қыз-жігіттері пандемия басталған әу бастан шынайы ақпарат таратуға ұмтылды. Төтенше жағдай жарияланған күнінен 3-4 мәрте арнайы шығарылым әзірлеп, көрерменге соңғы мәліметтерді жеткізді. Сондай жанкешті еңбектері еленіп, марапатталғанына әріптестерім дән риза. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Талдықорған. Арыс оқиғасына бір жыл өтті. Былтыр осы күні 9:20 шамасында Түркістан облысы Арыс қаласында нөмірі 448-де 59 әскери бөлімінің оқ дәрі қоймасында жойқын жарылыс болған еді. Салдарынан түгел қала эвакуацияланып, 3 адам қайтыс болды. Арыстағы апаттың қауіптілігіне қарамастан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жедел барып халыққа демеу көрсетті. Республикамыздың әр өңірі Арыс біз біргеміз деп жалпы халықтық гуманитарлық көмек көрсетті. Одан бері өңірден жарылу қаупі бар 330 000 оқ дәрі өткізілген.
Апаттан кейін арыстықтар қазақ елінің қолдауын моральды және материалды тұрғыда толықтай сезінді. Сол күні мемлекет басшысы өзі келіп халықпен кездесіп, қауіптілігіне қарамастан жарылыс болған қаланы аралады. Сәйкесінше үкімет пен жергілікті басшылыққа бірқатар тапсырмалар жүктеп, өз қадағалауын алды. Республиканың әр өңірінен гуманитарлық көмек келді. Нәтижесінде Арыс қаласы 2 айдан кейін толық қалпына келтірілді, дейді қала әкімі Мұрат Қадырбек. Арыс қаласы бойынша жалпы 8626 үй бар. Төтенше жағдай салдарынан 7635 үй зардап шеккен болатын. Оның ішінде 480 үй жарамсыз деп танылып, құрылысы жаңадан салынып пайдалануға берілді. Жарылыс болған қоймада әлі 12500 тонна оқ-дәрі сақтауда жатыр. Олар жаңа сақтау объектілерінің құрылысы біткен бойда жедел көшіріледі. Осы уақытқа дейін 1500 әскери қызметші оқ-дәрілердің бөліктерін іздеу, залалсыздандыру, тасымалдау, жою жұмыстарын жүргізіп келеді. Сондықтан арыстықтар әлі күнге дейін жарылыс даусын естіп тұрады. Жару жұмыстары тек қана жұмыс күндері, дүйсенбі мен жұма аралығында күніне екі рет жүргізілдеді. Сағат 12-де және 16-да. Оның алдын ала барлық бақ органдары ескертіліп, жұмыстар жүргізілді. Жоспарлы жарылыстар жүргізілерден алдын, әскерлерден бізге хабарлама келіп түседі. Оны біз бір апта алдын бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жарылыстың қай уақытта және қай сағатта болатын туралы хабарлама таратамыз. Ол интернет жерлісі арқылы, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, телевидение арқылы және дауыстағыш құралдары арқылы, WhatsApp желісі арқылы барлығында хабарлама берілетін болады. Бір жыл бойы жою жөніндегі құрама отряд 300-ден астам егістік алқаптарын, саперлар жергілікті тұрғындардың 740-тан астам өтінішін пысықтап, соның нәтижесінде 4500-ден аса оқ-дәріні залалсыздандырып, 2000 тоннадан аса оқ-дәрі фрагменттерін жинаған. Сүңгуірлер Арыс өзенінің 30 шақырым арнасын тазалаған. Жарылыс болған аумақтың ауданы 500 километрден асады, сондықтан қосымша әуеден барлау ұшқыш аппараттары пайдаланылған. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Елімізде ОБТ басталғалы 3 күн болды. Осы аралықта білім бәйгесінде 50-ге жоқ жетісулық түлек сүрінген. Барлығы да тестілеу талабын бұзып, тыйым салынған заттарды алып кіруге талпынғандар. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте өңірдің бас мұғалімі мәлімдеді. Майгүл Омарова ақпарынша, бұл жолғы сынақ қатаңдатылған. ОБТ өткізу пункттері ұялы байланыс сигналын тұншықтырғыш, метал іздегіш құралдар мен бейне камералармен жабдықталған. Әрбір қатысушы медициналық нормаға сәйкес дезинфекциялаудың 5 кезеңінен өтіп жатыр. Бүгінге дейін жалпы 4000-ға жуық түлек білім сынағынан өткен. 16 тестілеу пункті жұмыс жасайды. Алдын ала барлық дайындық шаралары жүргізілді санитарлық нормаға сәйкес. Осы 3 күн өткен тестілеу қорытындылары бейне жазбалар арқылы қайтадан зерделенеді. Оның қалай өтіп жатқандығы, түлектердің қалай тапсырып жатқандығы түгел қаралып, кейбір жаңағы деректер орын алып жатса, ол жерден де біз мысалы түлектердің осы тестілеуден шығарылу мүмкіндіктері бар. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 534 жағдай тіркелді. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Өсім 2,9% құрайды. Өңірлер бойынша Нұрсұлтан қаласы, Қарағанды, Атырау облыстары көш бастап тұр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 19 мыңға жуық. Бұл дерттен 11 мыңнан аса науқас сауығып шықса, 134 адам көз жұмды. Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған нысандар әлі де бар. Карантин жағдайына қарамастан кәсібін жүргізіп жатқан мекеме өкілдеріне ескерту жасалды. Олғылықтар қалалық бас санитар жүргізген рейд барысында анықталды. Санитарлық талап мүлде сақталмаған алғашқы нысан мына дәмхана Жансүгіров көшесінің бойында орналасқан. Сес мамандары кіріп барғанданақ бірден ішкі тәртіптің жоқтығын көрді. Қызмет көрсетіп жүрген аспаздардың қолында қолғабы да байқалмады. Мұрын жабу керек, былай жабу керек.
Ал бұл мекемеде жағдай басқаша. Қауіпсіздік заттары бар болғанмен дұрыс орнатылмаған, дұрыс қолданылмаған. Қаланың бас санитары кірген бұл олқылықты түзеді. Нау средство не для дезинфекции. Обработка антисептик для рук жазу керек. Қорқордың қызығына батып отырған бұл жастар, бірақ дәл қазіргі жағдайда қауіпті екесе екенін білмейді. Мекеме әкімшілігі де бұл қызметке уақытша тыйым салынғандығын білмейміз деп ақталды. Сес мамандары ескерту жасап, бірден нысанның жұмысын тоқтатуға пәрмен берді. Кальян арқылы, мына жер трубка арқылы, знаете, қанша это бактерия кіреді? Бестама вирустар қанша кіреді? 9 объектісі бойынша нәтижесі хаттамалар ертең хаттамалар толтырылады. Судья Аргара сотка материала холодно тоже. Мирам ханалар, асканалар, аумбургедин тунга сиюгерек. Жалпы рейд барысында анықталған мекемелер қызметі уақытша тоқтады. 9 нысанды тексеріп, талапты бұзған екеуіне хаттама толтырылды. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облысында жыл басынан бері қырағы иттер көмегімен 30-ға жуық түрлі қылмыстық іс ашылған. Тәртіп сақшыларының 4 аяқты көмекшілері әсіресе жоғалған адамдарды іздеуде. Жарылғысыз затпен есірткіні табуда ең сенімді өкіл. Қоғамдағы тәртіп пен қауіпсіздігін қамтамасыз етуде полиция мамандарымен қатар олардың да еңбегі ерен. Мамандар дайындығын пысықтап жатқан шейх атты бельгиялық овчарка. Осында келгеніне 5 жылдан асты. Сақшылармен қатар ол да қызметіне сақ. Есінің айтқанын бұл жұтпай орындайды. Күн сайын шеберлігін шыңдайды. Нәтижеде жоқ емес. Бүгінге дейін қауіпті орталарда болып, қылмыспен есірткі тасымалын анықтауға көмегі тиген. Үйтас саяжайында ұрлық болған, сол ұрлыққа шақырылым беріп, сол шақырылымға шықтық. Өзін суытпай іздеп тауып, жаңағы сөгізде ұры қашқан кезде ұстаған осы шейк иті болатын. Алматы облыс полиция департаментінің кинология қызмет орталығында біз бүкіл қылмыстарға шығамыз. Соны біз 27 қылмыс ашылды жылдың басынан. Оның 7 есірткі зат бойынша қалған бәрі ол бізде ұрлық Талдықорған қала аймақ бойынша. Соған біздің қызметтік иттер көмегін салды ашқанға. Орталықта қазір 30-дан аса ешілі ит бар. Әрбірінің өз құжаты күнделікті кестесі бекітілген. Сол бойынша жаттығады. Екі уақыт тамақтанып, міндетті түрде арнайы жаттығудан өтеді. Дені мұнда күшік кезінде келген. Олар тұқымына, шымырлығына, денсаулығына қарай таңдалады. Неміс порода овчаркасын қолданамыз. Восточный европейская дейді. Бельгия порода, малинуа деген қызметтік иттерді. Және лабрадор. Орыс панелі. Иттеріміз әр направлениемен жұмыс жасайды. Есірткі зат, жарылғыш заттар, із кесу, адерология және штурмовая группа деген задержанияға дайындаймыз. Облыстық полиция департаментінде иттерді дайындайтын 12 кинолог маман жұмыс істейді. Бірі Ерлан Мұсапіров. Иттің тілін түсініп, қызметке баулып келе жатқанына 16 жылдан асты. Мамандығы қиын, әрі күрделі. Десе де төзіммен табандылық бәрін үйретті дейді. Кинологияда ол былай айтқанда еңбек қой. Итпен күшік кезінен өсіргеннен бастап заниматься ету керек. Ол былай айтқанда бір еңбек, ол оңай емес деп ойлаймын. Бірақ иттің нәтижесі болғанда өзіңе де жақсы қуанасың. Иттің істеп тұрғанда үйретілген кезде. Оны жұмыс жоқ қой. Оңай емес, бірақ қызық жұмыс. Амина Құдайберген, Айзада Оразалы, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы. Шартарап тұшолып өтейік. Бүгінде әлемде 9 миллион 400 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 480 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллионнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Барселонадағы опера театры өнерпаздары өсімдіктердің алдында концерт қойды. Бұл атаулы театрдың карантиннен кейінгі алғашқы кеші. Партер мен амфитеатрдағы 2000-нан аса орынның барлығына үй өсімдіктері орналастырылды. Ал артистер Джакомо Пучинидің хризантемалар серенадасын орындады. Концерттен кейін көрермен гүлдердің барлығы медицина қызметкерлеріне сыйға тартылды. Өнерпаздар індетпен күресіп жатқан ақ халаттыларға өз алғысын осылай білдірді.
Үндістан Қытай тауарларына байкот жариялады. Дели саудагерлері Қытай мен шекарада болған қақтығысқа наразылықтарын осылай білдірді. Олар жауынгерлеріне жауыздық танытқандарға ашулы. Елдегі кәсіпқой бірлестік өкілдері аспан асты елінің тауарларын өрттеп жіберді. Шерушілер биліктен бұл елден әкелінетін барлық тауарға байкот жариялап, осы елдің мемлекеттік компаниялармен жасалған келісімшарттарды жоюға шақырады. Мұндағылар хан елінен әкелінетін өнімдер көлемін енді бірден 13,5 миллиард долларға дейін қысқартпақ ниетте. Луфтганза Германиядағы 30 жетекші компания тізімінен шығарылды. Бұл әуе компаниясы соңғы 30 жылда үнемі елдегі үздіктер қатарында болған. Енді Еуропаның ең ірі әуе тасымалдаушысы орта компаниялар санатына ауыстырылды. Оның дағдарысқа ұшырауына пандемия себеп. Мыңдаған рейсі ұшпай, миллиардтаған еуро шығынға батты. Тек билеттер үшін компания 1 миллиард 800 миллион еуро берешек. Осыдан бірнеше апта бұрын акционерлері тіпті компанияны банк рот деп жариялауға дайын болған. Ақырында қызметкерлерін қысқартуды шешті. Енді 26 мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Сондай-ақ компания 100 ұшағын сатуға ниетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Жетісу волейбол командасы Қазақстан чемпионатына дайындықты бастады. Спорт залдар жабық болғандықтан атлеттер далада жаттығып жатыр. Басты мақсат өткен маусымдағыдай үздіктер тізімінен көрініп, биылғы Қазақстан кубогына ие болу. Өткен жыл жетісулық волейболшылар үшін өте сәтті болды. Жетісу волейбол клубы 28-ші Қазақстан чемпионатында қарсыласынан ұпай санымен алға шығып, бірінші орынды иеленсе, жетісу екі үздіктер қатарынан көрінді. Сондай-ақ өңірдің жағажай волейболшылары елдің жеті дүркін чемпион атанды. Биылғы жоспар ешкімге есе жібермей жеңіс тұғырынан көріну. Алда Қазақстан және Азия чемпионаты. Негізгі құрам шілдеде жаттығуын бастайды. Әзірге қосалқы және жағажай волейболшылары қызу дайындық үстінде. В нашей Алматинской области, что отрадно. Жағажай волейбол алаңы Талғарда, Іле ауданында, Қапшағай және Талғарғанда бар. Бұл біз үшін өте қуанарлық дүние. Алдағы айларда облыс чемпионатын өткізбекпіз. Классикалық және жағажай волейболында айтарлықтай айырмашылық бар. Бірақ көбісі жағажай волейболынан классикалық волейболға ауысып жатады. Немесе керісінше. Жетісу 2 волейбол клубының қыздары 23-ке дейінгі жастар арасында алғаш рет өткен жылы ел чемпионатында чемпион атанды. Енді фарм клубтар арасында Қазақстан кубогіне дайындық басталды. 42 айының аяғында өтеді деп жоспарланған екен. Карантин кезінде де жаттығуларын тоқтатпаған топ мүшелері чемпион атану үшін барымызды саламыз дейді. Қазір мен доппен бастадық, бұл екінші цикл болып отыр. Бұның бәрі дайындық біздің бастапқы этап Қазақстан Республикасының кубогына. Волейболдан әйелдер арасындағы командалар соған жиындықтар болып жатыр. Бүкіл план келесі сезонға ол қыздар дайын болу керек, командамыз дайын болу керек. Волейболшылардың алғашқы оқу-жаттығу жиыны Алматыда өтеді деп жоспарланған. Жарыстардың нақты қай күндері болатыны белгісіз. Десе де алдағы додаға жетісулықтар дайындығымызды тоқтатпаймыз деп отыр. Рахат Рахымжанов, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Талдықорғанда халықаралық олимпиада күні қарсаңында велоспорттан ашық турнир өтті. Спорттық сайысты Андрей Кивилев атындағы велоспорт мектебі ұйымдастырыпты. Шараға түрлі жастағы 30-ға жуық жас шабандоз қатысты. Олимпиада күнін атап өту өңірдегі дәстүрлі шара. Осы күннің халықаралық деңгейде мерекелене бастағанына 53 жыл болыпты. Құрметіне жыл сайын облыс орталығына олимпиада чемпиондары шақыртылып, түрлі бұқаралық жарыс ұйымдастырылады. Биыл әдеттегідей емес. Көрші райондардың базаларымен бірге ашық сабақ өткіздік. Қатысушылар саны 30 адам. Коронавирус пандемиясына орай одан артық жинауға болмайды. Бәрі ойдағыдай өтті. Шағын шараға қатысушылар бірнеше аудан мен қаладан арнайы келді. Сайыс қыздар мен ұлдар арасында жекелей өтті. Олар жас ерекшелігі бойынша үш топқа бөлініп бақсынады. Бірі Екатерина Удовыкина. Автожолдағы веложарыстар бойынша чемпион атанған ару үш жылдан бері осы спорт түрін серік етіп келеді. Первое ощущение было очень тяжело. Алғашқа әсер мен үшін өте ауыр болды. Үлкен тас жолдарда маған жеңілірек. Мынадай ұзақ уақыттық карантиндік демалыстан кейінгі жаттығу өте қиын. Бірден тыныс алу қиындайды. Тіпті спортқа жаңадан келгендей боласың. Меруерт Қыдырбайқызы, Алексей Цой, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Ауыр атлетикадан Қазақстан Азия және әлем чемпиондарды жаттығуларын бастап кетті.
Елдегі карантинге байланысты жетсулық спортшылар дайындықтарын тек ашық алаңда өткізеді. Ол үшін Талдықорған спорт интернатында арнайы жабдықтар бар алаң жасақталды. Жетсулық зілтемершілер жаттығы орындарын ғимарат ішінен сыртына ауыстырды. Әлемді жайпаған індеттен сақтанудың қамы бол. Ашық алаңда барлық жағдай жасалған. Жаттығуға керекті құрал жабдықтардың түр-түрі бар. Спортшылар санитарлық талапты сақтай отырып, тынбай еңбек етіп жатыр. Члены национальной сборной приступили к тренировке. Келесі айда Талғардағы Айба базасында ұлттық құраманың оқу жаттығуы өтеді. Жаттығу жұмыстары қызу. Спортшылар қалпына келуде. Облыстық спорт басқармасы бізге ашық алаңды жаттыға беруге рұқсат берді. Қазір атлеттер арнайы кесте бойынша дайындалуда. Ауыр атлеттерді алда түрлі жарыстар күтіп тұр. Сондықтан олар үшін әр күн әр сағат алтыннан бағалы. Байрақты бәсекеде бәстері жоғары болуы үшін тек қана жаттығу керек. Олар дайындықтарын Талғардағы оқу жаттығуда тіптен шыңдайды. Карантинде енді жақсы өттім. Карантин үйде жаттығу істедік күнде. Тренировка тоқтатылған жоқ. Алда енді жарыстар бар. Сентябрьде Қазақстан болады. Соған дайындалу керек. Зілтемершілер алдағы жоспарлар туралы әзірге ештеңе айта алмайды, өйткені көп дүниені уақытпен сол кездегі жағдай шешеді. Бүгінде олардың бар ойлағаны тек қана жаттығу. Рахат Рахымжанов, Алексей Цой, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын.